И бәріне сәлем, достар, сіздермен Рома Блогер және де Чико KZ. Иә, бүгін біз, достар, Counter Strike ойнайтын боламыз. Міне, мен мына жерде виппін дей ма? Әне, көрдіңдер ма? VIP. Әне, хедшот кетті, хедшот. Әне, достар, көрдіңіздер ма? И бәрін конкретно үшеуін бірге өлтіргенсің ғой. Ебай, бірақ оқтамай. Ебай, ат, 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 ат. Жынды ма не? Өзім көмек қойсаңшы. Сен тірісің ба? Мен ба? Иә. Е, сен анасың ба не? Сен тірі Иә. екенсің ғой? Құдай ақ, читер емеспін. Ойбай, мені өлтіріп тастадың ба не сен? Көріп тұрсың ғой. Е. Е, құдай мен- ақ, серьезно, вообще андай емеспін мен. Жаңа мен үш адамды сразу өлтірдім ғой. Мен аяқтаймын вообще, туннельмен өтіп кеткен едім ғой. Сөйтті да сендер, айбай. Так, ананың МК-сын аласың. Екі. Достар, лайктарыңызды және Айбай. Не, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Так, так, достар, келесі видео Мағжанмен шығады, Мағжанмен. Сол үшін видео 15 лайк жиналса, келесі видео шығады, достар, иә. Иә, ана самурай не істеп тұр, е? Самурай деймін. Сідік. Ай. Айбай. Қаш, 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 қаш. Е, е, братан, братан, өлсейші, братан. Е, оқ бітіп қалды. Ә, оқ бітіп қалды ғой. Пайдаланып кеткенсің ғой. Пистолетке Айбай. атқансың ғой. Е, сен мені қырып жүрсің ғой сен. Айбай, тиетін еді негізі бар ғой. 48 адам өлтірген мына удибалка дей ма, не деп отыр өзі? Читер ғой сол, міне, міне, мынау ғой, мынау читер, міне. Өлсең бар ғой, қарап отқанда қалай ойнайтынын сол байқайсың. Біреу болады ғой. Домның ішіне кіріп бара жатырмын, сен террористсің, иә? Айбай, айбай. Мені күтіп ал, давай. Айбай. Адмирал Нельсоннан қойма. Дым жоқ қой мынада, ё-моё. Бар шығар дегенсің бірақ. Мә, мен үйге кіріп қаламын, ол бәрін қырып тастапты ғой. Так. Джеги, айым өшіріңдер. Бәрін айтып жібергенсің ғой. Так, кірмей, міне алмайды деймін. О, міне. Один балбес тұр. Ебана! Қашып өліп қойған, е? Нан жоқ. А, Расул деген тоже читер. Мен кімне ойлап соң бәрі читер десе. Алтын ғой мына калашник. Ё-моё, конечно, алтын спокойно кіреді. Алтын калашникте емес, әні көрме ме? Қырып атып бәрін. Жаңа менде ше через стенка бір оқпен атқағым, а через шөп. Бір оқпен атқағым, өліп қалды сразу, ё. Я видеодан көресің ғой қалай өлтіргенімді. Пистолет. Мә, бітті. Ай, үлгермей қалдым. Ана автоматпен жақыннан өлтірмесем, бұл алыс өлтірмес. Так. Короче, мен кеттім подвалға Так. деймін. Достар, келесі видео Мағжанмен шығады деймін. Мағжанмен шығуы мүмкін енді, Мағжан өзі айтқан. Е, мына жақта бір балбес жүр. Прикинь, мен көрген жоқ. Блин, мен неге шыға алмай жатырмын, е? Мә, мен шыққан бетте өлтіре берсін, немене? Үйдің Өзі артында, айтқан туннельде үйдің тұр артында жүре бересің ше? Так, так, так. ВХ ғой деген ба? Анау қайда, е? Тез Так, айтамын. өлтіре салайын. Е, ол туалет жақта жүр. Туалет па, немене? Иә, сол жақта, Курятник. сол жақта. Е, красавчик. Ал, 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 тез. Екі ақ оқ кеткен ғой, е? Вообще тимеген. Мә, бекер өттім, сендерге ауысқам. Сен өлтірген кезде бірақ ауысу керек. Ойын басталған кезде бірақ ауысқан. Так, мына Расул хедшот кетірді ғой, хедшот. Е, атып атсың ба сен? Молодец. Оқты көрдің ба? Ол жаман шығады, еді, тап сары оқ. Отына кете ма, білмеймін сондай әйтеуір. Еба, через стенка атып жатыр. Е. А, өлдім мен, өлдім, өлдім, өлдім мен. 16 ақ жизнь қалды. Так, через стенка ата беріп кеттік ше. Қорқамын ба? Мына спецназдардан қорқамын ба? Так, чисто, о, міне кетті. Хедшот. Сен Алып алдың ба? Иә, алып алдым. Мә, что-то адамдар кездеспей жатыр маған өлтіретін. Мә, аналар масқара атады ғой. Е, мен ютубта бар ғой, боттармен атысқанын көрдің бе? Кім, сен ба? Сен боттармен атыстың ба? Боттардан таяқ жеп жүрсің ғой. Е, өлдім, өлдім, өлдім. Е, Өле. Айбай. Е, мықты атсады Азы. екен, иә, ана спецназарды айтшы. А, убивашка ма? А, Убивашка мықты екен. Анау, оны убивашка, иә, убивашка. Мә, мықты атсады екен. Қырып жатыр ғой бәрін. Так. 18 рет өтті. Мен шағам. Екеуміз де өліп қалғанбыз ба де? Иә. Алекс Керри қалды. Алекс Керри, давай. Достар, Е, молодец. осы Чико KZ-тің Чико KZ-тің ай, ссылкасы астында болады. Және бізбен скайп ойнағыларыңыз келсе, комментарийға, жоқ, мен комментарийға өзім скайпын жазып қоямын, сол маған дружба тастайсыздар, сосын бізге бірге ойнаймыз. Иә. Жеті қазақ Counter Strike түсіреміз. Мағжан ұқсап жеті қазақ Майнкрафт, а біз жеті қазақ Counter Strike деймін. Типа Көп сөйлеп кеттім, ә? Көп сөйлеген адамдарға жақсы ғой. Болады, біреулер вообще сөйлемейді, ішің пысып өліп қаласың. Үндемей тұрады ма? Э, Мен басында негізі микрофон бар, бірақ микрофонмен қолданып білмейтінімді, сосын үндемей түсіргенмін Counter Strike'тың бәрін. Қанша, бір жеті ма, көп видео түсіріп тастадым. Көрдім, көрдім оны. Е, пышақтап өлтірейін, пышақтап өлтірейін деп жатырмын, қара. Өлтір, өлтір, өлтір. Е, пышақтап өлтірдім, қара. Молодец. Пышақтап өлтірдім. Хе, Атып үлгермей қалды, атып үлгермей қалды. Подвал Айбей, арқылы артынан убивашка. келгенсің. ВХ ма, не бәле, артынан қалмады ғой. Подвал арқылы артынан келгенсің ғой, подвал. Подвал. Е, бәсе. Е, екеуі де Е, бір өлтіріп жерде. тастады, ё-моё, өлтіріп тастады. Басқа дайын екен ғой, сор бар ғой. Так. Аканы алдым. Администратор. Так. Я нормально өлтірмесек болмады я. Ұят болып кетті подписчик. Мә, өлтіріп тастады убивашка. Убивать, убивать дейді ғой бәріміз. Е, бізде Ой, ой. вип бар екен ғой, баха, не, бахабис дейді ма? Ана? Бахабис деген. Бахабис деген вообще адам жоқ қой мына жақта. Бар, бар, вип. Жаңадан А, кетті, көрдім, көрдім. жаңадан келген. Көрдім, көрдім. Бахаби Бахабис. К Аты зор точка, екен. К точка МС Бахабис дейді ма? Алтын калашнигі бар екен ғой. Е, Мағжандікін көрдің бе? Антигриффи шоу барын. Иә, иә, бәрі кешірім сұрайды ма? Жыныс дейді? Жыныс дейді? Бәрі кешірім сұрайды ғой, ё-моё. Мә, біреуді өлтірдім, бастан кетірдім. Красавчик. Убивашканы бірінші өлтіру керек. Кет, убивашканы өлтіреміз. Е, бір жерде тұрма да, сол кезде онша өлтіре алмайды. Мә, өлтіріп тастады, лалка деген. Новыйдан кетті. Лалка, лалка, лалка. Немене, бәрі алтын ұстап алған. А, жоқ, мынау алтын емес қой. Мен простой Е, андай МК-мен. ғой, глушитель тақпаған ғой. Е, төрт ақ жизнь қалыпты мен. Кішкене тағы да атқан кезде өлуші еді. Через щуп ату керек еді. Так. Мә, өлді. Расул атып тастады. Сен өліп қалдың ба? Мен ба, е? Жатырмын ғой. Так, тағы да. Так. Е, айты жөнінде списіңді қайда атып өлесің? Мә, айт бұл, саған айтып тұрмын. Мә, деймін. Заложниктерді өлтіріп Мына. тастағансың ғой. А, де, Заложник не өлтірдің, не ақша керек болады ғой. Керек емес маған олардың ақшалары. Так, так, так. Алдыға, жау жүрек, деймін. Е, сенде Мә. Saints Row бар ма? А? Saints Row? Saints Row? Иә. Не ол тағы? Ойын. Жоқ, жоқ. Е, жаңа автомат алғансың ғой. Білмеймін да ғой мен ондай ойын. Ой, Е. ең зор ойын ғой. Көрген шығармын, бірақ атын білмеймін. Қандай ойын екенін. Енді естідім. Rise Row дейсің ба? Saints Row. Saints Row. А, білмеймін. Так, мынау, өлтір, өлтір, болсайшы. Кім мынау? Сен тірісің ба, не? Иә да. Е, не алып алғансың сен? А? Не Жаңадан істеп келген автомат. Біреуді артынан өлтіріп кеткен. Так. Так, Через окно мен сияқты секіру керек қой. Опана. Үйрететін О, красавчик, біреу біреуді өлтірді. Короче, біреу біреуді өлтірді. О, убивашканы өлтірді. Красавчик Бахабис. Э, Бахабис. Еба, Зор алтын, екен. алтын калашник келе жатыр маған. Мә, алатын кезде өлтіріп тастайтын несін? Ал достар, енді видеомызды аяқтаймыз. Скайпқа комментарийға қалдырып Адмирал кетемін, бірге Нельсон. ойнайтын боламыз. Иә. Сіздермен Сау болыңыздар. болған мен Рома блогер және де Чико KZ. Иә, иә, енді видеомызды аяқтаймыз. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, арнаға жазыңыздар. Ал енді қош сау болыңыздар.